ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху аяулы мусульманлар. Бұл жылдын казан айының еттісінде, ислам дүнясында рабиул аал айы басылынады Халқта со айға мавлит айы деп айтылады Не үшін айтылған со айға мавлит айы деп неге десе со айдың 12-ші кешесінде алла Тааланың сыйлы байқамары мухаммад мустафа саллаллаху алейхи туған. мен шақыраман биринчи эле айында байқамарымыздың яшауын тағы да көп танымаға оға болған сүйүүмүздү тағы да арттырмаға. алиге дейм байқамарымызды сүйіп үйренмегенлерді, оны сүйіп үйренмеге шақырамын мавлид айында көп көп салауаттар оқу керек байқамарымызға. кім бұл дүниyяда пайғамбарға көп көп салауаттар оқыса, соға о дүниеде пайғамбар саллаллаху алейхи шафаатшы заступник болайық мұсылмандар Келе келетырған маулет айың мұбарек болсын